Облыстың оңтүстігіндегі жайылымдар мен шабындықтарға су беру, сондай-ақ киік санын реттеу мәселесі күн тәртібінен түспей тұр. Облыстық мәслихаттың аграрлық және табиғат пайдалану мәселелері бойынша тұрақты комиссиясының отырысында осы түйткілдер жан-жақты талқыланды. Облыстық мәслихаттың төрағасы Мұрат Мұқаевтың төрағалығымен өткен комиссия отырысында негізінен 3 мәселе күн тәртібіне қойылды. Бірінші мәселе жанар жағармаймен қамтылуы болса, екіншісі қамыс-самар жайылымдарына су беру болды. Биылғы қардың еріген суы жылдағыға қарағанда жақсы деңгейде. Сондықтан оңтүстіктегі аудандардың өзен көлдеріне су жақсы келді. 8 миллион куб қар еруімен келген су бар бізде. Ол жылдағы көрсеткіштерден көп, былтырмен салыстырғанда былтыр бізде 50 миллион куб текше метр келген болатын. Оның үстіне жаңағы республикалық бюджеттен бөлініп Еділ суының алыну мәселесіне келетін болсақ, 140 миллион текше метрден көптеу суды біз алдырып отырмыз. Қазіргі таңда 4 метр куб су осы Қара өзені мен Сары өзенге келіп отыр. Қазіргі күнде де оңтүстік аудандағы өзендерге, соның ішінде Қара өзенге су мол түсті. Оңтүстік аудандарды суландыру жүйесінің негізін жайық өзені арқылы көшім арнасы мен үлкен және кіші өзендер құрайды. Оларға алынатын су көлемі Ресей Федерациясы аумағында орналасқан қоймалардағы су қорына байланысты болып тұр. Көлдеттес орналасқан жерлерге және табиғи шабындықтарға шығарылған судың көлемі 111 миллион. Су қоймаларын толтыруға 16 миллион. Өзен арнасына және Жаңақала ауданының аумағында көлдерге 35 миллион. Соның ішінде өзен арнасына 7,6 миллион, Павел көліне, Жорта өзегіне, Тәттімбет көлдігіне, Қоскөл өзегіне, Кіндік көлге және өзен жағалауындағы кішігірім көлдіктерге барлығы 28 миллион. Басты шарт көктемде тасыған су қоры нақты есептеліп, жоспарлы түрде жұмсалуы керектігі айтылды. Шабындықтарға су шығару жүйелі жүргізілгенімен, құмды аймақта жерге сіңіп кетуде. Тіршілік нәрінің тапшылығына саны артқан ақбөкендерді кінәлаушылар да бар. Шаруалардың айтуынша, күрделі мәселе қиын ахуал қалыптасып отыр. Соңғы санақ бойынша оңтүстіктегі 4 аудан аумағында 1 миллион 800 мың басқа жуық киік бар көрінеді. Бұл түйткілдің түйіні үкімет тарапынан шешілуі қажет. Жабайы аңдар, жануарлар, олар республикалық меншікке тиесілі болғандықтан қандай да бір шешім қабылдану керек болатын болса, ол жаңағы министрліктің тарапынан құзырлы орган ретінде қабылдану керек. Әрине, біз өз тарапымыздан осы мәселені тездетіп шешу мәселесін көтеріп жатырмыз. Ең басты, өздеріңіз білетіндей, осы киікке байланысты ол енді біздің байлығымыз болғанмен де оны біз дұрыс пайдалануымыз керек деп ойлаймыз. Экономикалық тұрғыдан да, экологиялық тұрғыдан да. Киіктің санын шектеуге немесе резерват құру арқылы бір аумақта ұстау туралы шешім шығаратын күн алыс емес. Бұл түйткілдің түйіні күз айларында тарқатылатын сыңайлы. Тұрақтық комиссия отырысында ауыл шаруашылық құрылымдарын жеңілдетілген жанар жағармаймен қамту мәселесі де талқыланды. Лұқпан Елеу, Юрий Серов, Саид Самиғолла, Ақжайық телеарнасы.